Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мінекей біраз уақыттан кейін елімізге жаңа жыл келіп жетпекші, яғни шығыс күнтізбесі бойынша жаңа күнді қарсы аламыз. Ендеше біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырып отырмыз. Әрине бұл бағдарламаға біздің шақырудағы мақсатымыз үлкен адамдарды көп түкірсе көл дейді, немесе жақсыдан шарапат дейді, жақсы сөз жарымырс дейді. Батаменен ел көгерер, жаңылменен жер көгерер деген. Сондықтан бата алып біздің қариялардан елімізде, жерімізде тыныштық болсын, елімізде адамдардың денсаулығы мықты болсын, еліміздің іргесі биік болсын деп өзіміздің ниетімізбен бүгінгі бағдарламамызды одан әрі жалғастырып отырмыз. Ендеше келесі қонағымыз 80 жастан асқан Данагөй қарт, айтқан дұғалардың бәрі қабыл болып, елдің көбісі бата алып жататын сәттері бар. Және 25 мемлекетті аралаған, осы жасқа дейін шетел аралап келе жатқан бұл кісі бақытты жаңа біздің қазақ аталарының бірі. Сондай-ақ 21 кітап жазды. Қараңыз, зейнеткерлікте отырмын деп қарап отырған жоқ бұл кісі. Ұлттық салт дәстүр, имандылық, шетелде жүргенде қандай өзіне алған әсерлері бар. Барлығы керемет толғаулар, кітаптар. Адам әрқайсысын оқыған сайын бір рухани азық аласыз. Ендеше біздің студиямызда 21 кітаптың авторы және 25 мемлекетте болған біздің жазушы, ақын, Батагөй Қайыржан қажы Маки мырза келіп отыр. Қош келіпсіз. Ал енді қазір Наурыз мерекесін тойлап жатырмыз ғой. Наурыз жайлы өзіңіз неше жасыңыздан бастап естідіңіз? Қай жылдар естідіңіз Наурыз жайлы? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бұл Наурыз деген үлкен мереке. Бұны көп халық мерекелейді. Біз өзі жас кезімізден мерекелеп жатырмыз. Мына біз ержеткен уақыттан бастап мереке өткізетін болдық. Бұл мереке ертеде Совет үкіметі орнаған уақытта 1926 жылы бұл мерекені Совет үкіметі жауып тастаған болады. Кейіннен соң бәлен жылдар, көп жылдар өткізбей қалған. Содан кейін 1988 жылы бізде Қазақстанда өткізетін болдық. Ал енді бұл Наурыз деген үлкен мереке, көп халықтар өткізеді, түрік тілдес халықтарды өткізеді. Ертеде арда бұрыннан гректерде, армяндарда, тәжіктерде көп халықтар өткізеді бұл Наурыз мерекені. Парсы тілдерде. Бірақ арабтар өткізбейді екен. Арабтарда неге десеңіз қыс болмайды оларда. Бұл Наурыз мереке, бұл ескі календар бойынша жаңа жылдың бірінші күні 22 күні Наурыз. Ал енді сол уақыттарда елдер қыстың күні қиналып, әбден қиналып шығып, мал да қиналып, адам баласы да қиналып шығып, мына жаңа жыл келгенде сол көктем келіп, жаңа жыл осы Наурыз уақыттарда соны мерекелейтін болған. Сонда мерекелегенде сол көбінесе үлкен той ұқсатып өткізетін. Ат шаптырып, алты бақан, күрес, қыз қуу, неше түрлі ойын сауықтарды, көкпар, неше түрлі өткізіп, сонда мерекелеп, жақсылап тұрып той өткізеді екен. Содан кейін Наурыз көже жасайды екен. Наурыз көжені білесіздер өздеріңіз 7 түр тағамнан қосып өткізіп жасайды оны. Содан сол Наурызымызды сондай жақсылап өткізіп, мол болсын дейді, егін болсын дейді, халықтың тұрмысы жақсы болсын деп, сондай мерекелеп жақсы өткізетін болған сол. Содан бастап біздер де мінекей қазақ халқында сол ертеде бұрын өткізген, кейін 1988 жылдан бастап біздер де өткізе бастадық. Сіз соған арнап енді бір мақала жазыпсыз ғой өзіңіз, Наурыз? Сол мен мына Абай жаққан алау деген кітабым, бұл 21-ші кітабым менің.
Осы арада Абай атам туралы жазам, Құнанбай атам туралы жазам. Және мен 25 шет мемлекет аралағаннан соның ең 5 мемлекетін жазам мынау. Европа еліне саяхат, Кавказ, Үндістан, Малайзия, Қытай еліне саяхатты жаздым. Кейін насихат жаздым тақырып. Осы арада мынау неке туралы, наурыз туралы сондай тақырыптар жазам. Наурыз туралы жазған менің мақалам бар. Менікі наурыз ұлтымызды ұлық мерекесі деп жазған мақалам бар. Бұл нелерінде көбінесе бұл мақалаларды мен мынандай Түркәлем деген газет бар. Мынандай әуелі мен көп мақалаларымды мына 7 мемлекетке тарайтын Түркәлем деген газет бар. Осыған мен көбінесе жазамын, бірінші. Көбінесе штаттан тілшісіз ғой. Иә. Осы мен 70-тен астам 15-20 жыл болды осы неге мақаланы жазамын. Мысалы, Құнанбайға туралы жазылған мақала мысалы. Содан осыған жазамын да, содан кейін burada мен 100-200 сатып аламын да, бір тегін таратамын. Газетті елдің бәріне тегін таратасыз? Иә. Кітапты тегін таратасыз? Иә, мен ерекше жазушымын деп көбінесе айтып жүрмін. Қазақстанда жазушы, ерекше жазушымын. Жазушылардың бәрі кітаптарын сатады. Мен сатпаймын. Бір газетті бір тегін таратамын, екінші осы газеттен шыққан мақалаларымды кітапқа енгіземін. Бұл кітаптың бәрін шығару үшін де қаражат керек қой сізге? Оған сол қаражат керемет, сол көбінесе балдарым көмектеседі, өзім пенсиямды сатып жіберемін. Сөйтіп жүріп, сол тегін таратамын. Бір кітап сатқан емес, 1000 данадан шығарамын. Өте жақсы. Сонда ерекше жазушымыз. Енді тағы бір тоқталып кетейік. Бұл кісі ұлы Абай атамыздың немере інісі. Яғни Абай атаны елге танытып жүрген. Қазіргі кезде Абай атаның ұрпағы десек болады. Неге десеңіз, осы Абай әлемін қандай болса да халыққа көрсетсем екен, артыма үлкен мұра қалдырсам екен деп жақын арада Абай жаққан алау деген кітапты шығарыпты. Бұл кітапты әңгімелесіп отырып, бұл кісіден көп мәліметтер білдім Абай атамызға байланысты. Ел арасында әлі естімеген тың мәліметтер, тың суреттер көрдім. Соны көре отырып, өзім бір рахаттанып, рухани тәлім-тәрбие алып демалған сәтім бар. Ендеше көрермендерімізге де бөліссеңіз, Абай атаны қанша жасыңыздан бастап зерттедіңіз және Абай атаға қалай туыс боласыз? Мен арық неден бастап айтайын, біздер тобықтымыз, тобықтың ішінде 30 шақты ру бар. Соның ішінде Ырғызбай деген ру боламыз біз. Сол Ырғызбайдан тараймыз. Ырғызбайдан сол 4 бала туылған Өсер, Өскенбай, Жортар, Мырзатай. Өскенбайдан Құнанбай, Абай, Өсерден мен тараймын. Сонда Абай, Ырғызбай атамыз Абайға 3-ші ата. Мен Өсер жағынан 4-ші атам. Сонда мен Абайға немере іні боламын. Ал енді бұл біздің Ырғызбай руларының сол ішінде Ырғызбай аталарымыздың керемет мықты кісілер болған. Құнанбай атамыз үлкен хан болған, ол уақытта хан дейді. Кейін 1822 жылдарды Ақ патша бұларды Аға Сұлтан деп атайтын болған. Кейінгі ұрпақтары Өскенбай атамызда би болған. Кейін Абай, шәкәрімдеріміз, бұл кісілер ақын, жазушы болған. Кеңгірбай би аталарымыз мінекей. Содан кейін Майбасар, Абайдың інісі Оспан, бәрі би болған кісілер. Сондықтан мына Совет үкіметі келгенде біздің мына руға қатты қырғидай тиді. Сол көбін соттарды, ат тастағандары бар, жер аударды. Сол вақыттарда біздің көп туысқандарымыз көбі шет мемлекетте көршілес елге ауып кеткен. Мына Россияға, Қырғызстанға, мына Қытайға, көп жерлерге. Мысалы, мына Майбасардың, Құнанбайдың інісі Майбасардың тұқымы Ахметжан, Мұхамеджан деген 2 баласынан Ахметжановтардың тұқымдары Россияға кетіп қалған. Одан 7 ағайынды ұрпақ шөберелері бар. 7 ағайынды Ахметжановтар Павлодарда бизнесмен, крупный бизнесмендер. Содан
ана ол Мұхамеджан дегендері мына Мерке жаққа ауып кеткен. Бізде менің әкемді байдың баласы деп Мерке ауып кеткен. Ал енді мына Шәкәрімнің баласы Зият деген кісіні Қытайға кетіп қалған. Одан ұрпақ Мереке деген баласы бар еді. Осы арада Талғардың қасында 75 жастарға келіп, 34 жыл болды, қайтыс болды. Ал енді Турағыл деген Абай атамыздың баласы Шымкентке жер аударып жіберген. Сол жерде бұл кісі қайтыс болды. Ал енді бұл Турағыл атамыздың екі қызы болды, Мәкен апа, Ақша апа. Ол кісілер осы арада Алматыда тұрды. 90 жастарға келіп қайтыс болды. Абаймен замандас болған Оразбай Қажы деген кісінің немересі. Сонда Оразбай Қажы менің нағашы атам. Мен әке жағынан Абай болсам, шеше жағынан Оразбаймын. Содан сол мына Оразбай атамыз бен Абай аталарымыз бір вақытта ренжісіп жүргенде, Оразбай қажылыққа бара жатқанда татуласайық деп, немересі баласы Медеу деген, оның баласы Санияз дегенге құда түсіп, мына Абайдың Турағыл баласын Ақшапа деп қоямыз, Ақшапаны алып берген құда түсіп. Сонда керемет той өткізген ауылда сол. Сонда той өткізгенде бірінші рет Мұхтар Әуезовтің Еңлік кебек пьесасын қойған сол кісінің тойында. Сонда мықты кісілер, қазақтардың керемет дарынды кісілер қатысқан. Сонда менің шешем Мәкен апа, Ақша апалар сол пьесаларға қатысқан. Сұлтан Махмұд Торайғыров та қатысқан сол тойларда. Сол Ақша апаның үйінде біраз уақыт жатқан кім Сұлтан Махмұд Торайғыров. Содан мен мамам Ақша апа жеңге деп, арада Алматыда тұрғанда сол кісілердің үйіне барып тұратымыз жиі. Бұл кісі Ақша апамен туған күнін білмейді, 8 март күнді туған күн жасап, 8 март күні ылғи туған күн өткізіп тұратымыз. Содан сол жерде барып, Абай атамыздың өлеңдерін бәріміз қосылып, әңгіме өлең айтып, тойлап қайтатынбыз. Мына кітабыңызда қандай суреттер бар? Содан мынау суреттер көрдік қой ішінде. Иә, енді Абай атам туралы біраз айтып кетейін. Абай атам енді ол уақыттарда өздеріңіз білесіздер, қазақтар малмен жүрген, киіз үйде тұрған, ол уақытта жөнді оқу болмаған. Мынау біздің Кеңгірбай би аталарымыз мына жақтан, Түркістан жақтан Саяқып қожа деген қожаны біздің ауылдарға алып келіп, кейін Құнанбай ата жер берген Бөрлі деген жерде. Содан Саяқып қожадан кім туады? Әуез қожадан Омархан қожа, Омарханнан қожа Мұхтар қожа, Мұхтар қожадан Мұрат қожа туады. Өздеріңіз білесіздер, бұл кісілер осы жақта әкеп балдарды оқытамыз деген. Жөнді оқу болмаған, сол көбінесе Құран оқытатын, араб тілін оқытатын. Енді Абай атамыз керемет дарынды кісі болған, сол өзімен өзі оқып жетілген кісі. Ал енді бұл кісі Семейде 6 ай орысша оқыған. Соның дарындығы соншама, сол жарты жылда орыс тілін игеріп, Татьяна, Евгения Онегиннің Пушкиннің Татьянасын переводталып жүрген сол уақытта. Мінекей, қандай дарынды кісі дегеніңіз. Соңын Абай атам туралы енді мына кітабында кім баласы Турағыл, Абай әкем туралы деп мақала жазған. Сол мақалада мынада енген. Енді Абай атамның тікелей ұрпақтары бар ма жалпы? Абай атамның ұрпағынан енді тікелей жөнді ұрпақ қалмады. Мына мен мынаны суретпен айтып кетіп, кейін оғанында келейін. Мына арада біздің Рубай тұқымдарымызда керемет мынандай ерекше сурет бар. Мынаны қараңыз. Мына кісі Шоқан Уәлихановтың атасы. Шыңғыс, полковник царской армии. Мына кісі Құнанбай атам мінекей. Мынау інісі Майбасар. Мына кісі Алшынбай би. Бұл кісі Қазбек бидің немересі. Бұның немересі Ділдә, Абайдың әйелі. Бұдан мінекей екі Құнанбай, Алшынбай биге құда түсіп, Ділдәні Абайға алып берген. Ділдәден 3 бала бар. Ақылбай, Мағауия, Абдырахман деген.
екі әйелі болған абайдың. Бізде Айгерімнен Турағұл, Микаил, Зекаил. Ал мына не Абдрахман баласы офицер болған. Осы Алматыда офицер болып жүргенде туберкулезден қайтыс болып, осы арада сиырдың терісімен орап, осы арада көміп кетіп, күн жылығанда елге апарып қойған, жайлаған. Содан анау Мағауия Ақылбайлары да біреу 34 жаста, біреу 40 жаста қайтыс болып кетті. Ал енді анау Микаилі мынандай оқиға болған. Жаңағы Оразбай қажы атамыздың баласы Медеу, жай Ақыш апаның күйеуі, оның баласы Сәниязды. Содан кейін тағы бір Мәукіл, Микаил абайдың баласы. Осылардың бәрін Семейде орталық түрмеде бір түнде атып тастаған. 50-ден астам кісіні бір түнде атып тастаған. Сонда орыстар айтқан дейді, вся тюрьма плакала деп. Міне сондай заман болған. Бұлар халық жауы деп баяғы сондай жала жауып, сөйтіп сондай заман болған. Ал енді кейінгі ұрпақтар сол абайдан кейінгі сол Мағауия нелерінен, Ақылбайларынан тұқым бар еді. Сол мына жақта, Атырау жақта тұрушы еді, Айдар, Данияр дегендер. Соның ең несі, ол неге абайдың шөпшек болып келеді енді. Оның үйленген кейінгі несі орыс әйелден үйленді. Одан 2 қызы бар, сонымен енді еркек бала жоқ. Өз кіндігінен абайдың. Ал енді мына кімнің Шәкәрімнен де солай. Жаңағы кімнен Мерекеден бір бала бар, оның да әйелі бар, одан да қыз балдар. Одан да жөнді ұрпақ жоқ. Сөйтіп Абай атаммен Шәкәрі атамызда жөнді ұрпақ жоқ. Ал енді мынандай тағы мінекей мына суретті, мына кітабымда мынандай Абай атаммен, Шәкәрім атаммен суретін көрсеттім. Содан мынарада мінекей Мұхтар Әуезов атамыз. Мына Оразбай қажы. Оразбай қажы бұл кісі тобықтың ішінде ең бай кісі осы кісі болған. 3-4 мың жылқысы болған. Керемет қажы. Бұл кісінің де бір ерекшелігі бар. Оразбай қажылыққа барғанда, со жақта Меккеде біреулер кісілерді құлшылыққа сатып жүр екен. Мына кісі 6-7 құлдарды сатып алып, бәрін бостандық берген. Соның біреуі ерітпеген біздің елге. 5-6 жыл болып қол астында жүрген. Мен сондай не болған. Жомарт кісі болған. Жай бай емес, жомарт кісі болған. Содан мынандай бір кесене бар. Өздеріңіз білесіздер, Семейден 200 км жерде Қарауыл деген жер бар. Абай аудан, одан 20 км жерде Жидебай. Абай атаның тұрған жері музей. Сол тұрған үйі музей қойып қойған. Сол жерде мына 150 жылдығында мынандай кесене соққан. Мына ерекше соғылған кесене. Мына кішкентай мешіт, мына корабль соққан ұзындығы 200 метр, көлденеңі 70, мынау корабльдің басы 35 метр, мынау 33 метр. Мынарада Абай інісі Оспан жатыр. Мынарада Шәкәрім баласы Ақыл жатыр. Мынарадан тротуармен жүрсең, мынадар амфитеатр ашылады. Керемет ғажап соққан. Биыл енді Абай атаның 175 жылдығы осы арада өткізеді. Мына кітабымда жазып отырмын, мінекей мен сол Абай атаның 175 жылдығына арнап отырмын. Осы кітабыңыз. Содан мынарада мынандай сурет болды, бұл да ерекше сурет. Мына өздеріңіз білесіздер, Алаш мемлекет соққан Әлихан Бөкейханов. Мына Алаш қайраткерлері, мына кісі Турағұл Абайдың баласы, Әйгерімнен туған. Содан мынау жаңағы Шәкәрімнің баласы Ахат. Ахат мынарада жаңағы Абайдың музейін басқарып тұрған директор болып тұрған. Содан мен Қонаев атамыз барған мына суретте. Мынау Лященко деген Среднеазиатский военный округтың генералы болған. Ал енді ары қарай біздің балалардың суретін көрсетпей қойса болатын шығар. Ал енді мынарада мен халықаралық жазушылар одағының мүшесімін. Осындай. Енді бұл кітабыңызды қай жерден адамдар, оқырмандар сұраса қай жерден алады? Және бұл кітабыңызды сіз Астанаға да жіберген сияқтысыз. Иә. Мен мына жаңа айтып отырмын, көбінесе мына кітаптардың бәрін мен тегін таратам. Мен бірінші сол областной библиотекаларға жіберемін.
облыстық. Содан кейін барлық университеттердің библиотекасында бар. Қайран Қажы Макинский любой библиотекасын тауып береді. Мына кітабымды областной әкімдіктерге де жібердім. Содан мынау Тоқаевқа да жібердім мінекей. Тоқаевқа жауап келді мінекей. Тоқаевқа жіберген мына кітабым. Содан кейін мынау бұл енді өзі осы арада ептеген шежіре жазам. Содан кейін мына Абай ата туралы айтып кететін мәлімет бар. Мынаны қараңыздар. Мына арада мінекей екі сурет тұр ғой мінекей. Мына арада екі сурет болғанда мен мына екі министрге хат жаздым. Министерство культуры, Министерство образования. Не деп жаздым деңіз. Мына арада Абай атаның суретін өзгертіп неткен. Мынау Қалибек Қуанышбаев бір рет рөлін ойнаған. Барлық Қазақстан бойынша осы сурет қойып жүр біздің қазақтар. Бұл ұят мәселе деп мен екі министрге хат жаздым. Неге өйтеміз деп. Неге орыстар Пушкин мен Лев Толстойдың суреттерін өзгертпейді? Неге біз жалғыз Абай атамыздың суретін өзгертіп жатырмыз? Қойыңдар деп осындай мінекей неттім. Міне основной суреті осы сурет. Бұл суретті Тұрағұл баласы Мұхтар Әуезовке берген екен мына сурет. Өте жақсы. Енді біздің хабарымыз аяқталуға жақын қалды. Сіз әдетте елдің бәрі сізден бата сұрайды барған жеріңізде. Мынау көрермендеріңіз қазір көгілдір көктем мерекесі, жаңа күн, Наурыз мерекесін қарсы алып жатыр. Сіз қандай көңіл күйдесіз? Биыл қанша жасқа келдіңіз? Туған күндеріңізді қай жерлерде тойлап көрдіңіз? Қандай бата айтар едіңіз? Алла, мен өзі өмір қызық. Мінекей біраз жасқа келіп қаппыз. Өмірдің неше түрлісін көрдік бала кезден. Қазір менің жасым мына 27 март күні 82 келем. Ал мен айта кетейін, былтыр март айының аяғында мен балам үш немереміз бәріміз Европа еліне барып қайттық. Германия, Франция, Голландия, Бельгия, Люксембургте болдық. Содан кейін Францияда болдық. Францияның дәл Париждің дәл ортасында гостиницада қонақ үйде тұрдық. Соның дәл қасында Лувр деген не бар. Керемет анау суреттер, неше түрлер жиылған музей секілді. Содан Эйфелев башняны көрдік. 300 нәрсе метр биіктікте болды. Содан Нотр-Дам деген католический церковь біз кеткеннен кейін өртеніп кетті. Дәл сол Париждің ортасында ресторанда атаң 81 жасын тойлап келді. Не деген керемет. Сондай мінекі жаңалығымыз бар. Құдайға шүкіршілік. Менің бір Жансая деген бәйбішем бар. Өзімен өмір сүріп келе жатырмыз мінекі бірге. Қанша балаларыңыз бар? Соны айтайын депті. Мен Жансаяма 18 жасында үйленгем. Содан кейін 2 ұл бір қыз сүйіп отырмыз. 2 ұл бір қыздан 8 немерем бар. Тәубә, Құдайға шүкіршілік, тәубә деп айтарым. Кітаптарымда да айтам Құдайға тәубә деп. Осының бәрін беріп атқан Құдай тағала. Міне осындай жақсы жағдайда өмір сүріп жатырмын. Сіз 82 жасқа келгеніңіз тіптен ұқсамайды. Өзіңізді жаяу жүріп жаттықтырасыз, әлде кітап жазып жаттығасыз? Енді көбінесе мына кітапта жазу оңай емес. Көздің жанарын кетіріп, несі күні түні жазуды оңай емес. Кітапта жазам, соңғы таңертең бір жүрем, біраз жүрем. Кешке жақын біраз жүрем. Содан кейін бұрынғы уақытта үй салғанмын, дача соққанмын, сол жақта еңбек қорқысымын. Іскер басшы болдыңыз ғой? Иә, мен үлкен бастық болдым. Алматинский протезно-ортопедический заводта директор завод болдым. 500-дей кісі басқардым. Содан Құдайға шүкіршілік тәубә бала кезде ойлап бекеміз, қажы болам деп. 2 жыл қажылыққа барып кеттім. Содан бастап мені қажылыққа кім апарды деңіз? Асылхан қажы деген мықты, молланың мықтысы, 3 дипломы бар, дарынды, сондай мықты молла соғысқа барып кеттім. Муфти дейсіз ғой? Иә, Наиб муфти болған кісі. Соғысымен барып келгеннен бастап Асылхан қажымен аға іні болып кеттік. Соғысымен қажылыққа барып келдім 2 жыл, содан бері мінеки бата беріп бастадыңыз ғой? Иә, содан бері мінеки 5 уақыт намаз оқимын, ораза ұстаймын, тәубә, балдарым да қазір намаз оқып жатыр. Мінеки. Керемет. Ал енді батаңызды берсеңіз? Ал енді бата берейік. Бисмиллахиррахманиррахим.
Я Аллах, я Аллах, я Аллах, Алдай. Жаздай берсең, жазбай бер, Алдай. Күздей берсең, үзбей бер, Алдай. Қыстай берсең, қыспай бер, Алдай. Жерім тозбасын, халқым азбасын, бақ қарасын, қыдыр дарысын, бала шағаң өсіп өніп өркендесін. Өмірде жақсылық болсын, жаманшылықтан сақтасын. Аспанымыз ашық болсын, қазақ халқым, жұртым аман болсын. Барлықтарыңызде зор денсаулықта болыңыздар, бақытты өмірлі болыңыздар. Аумин, Аллаху акбар. Мінекей құрметті көрермендер, Батагөй қарт 82 жасқа келсе де өз өңін бермеген, іскер, спортпен де, кітап жазумен де айланысады. 21 кітап жазу өте бұл керемет таңғажайып дүние. 25 мемлекетке бару тіптен бақытты адам десеңіз болады, баққан қыдырдарған. Ендеше осындай жақсы адамның бүгінгі берген бізге бата тілегі қабыл болсын дейміз. Наурызда жаңа күн болғасын жақсы тілектер айтылып жатыр. Жақсы сөз жарым ырыс деген. Біз сіздермен тағы да экранда, эфирде кездесеміз. Ал сізге алғыс білдіреміз. Аумин. Рахмет.